Евразиялық банкте бонустарды қалай жинауға болады? Максимум бонус алу үшін ең алдымен Смарт Банк қолданбасында ұнайтын санатты қосыңыз. Бонустар бөліміне өтіңіз де, ең жиі сауда жасайтын санатты таңдаңыз. Дайын. Енді сіз Gold үшін 1%, премиум үшін 1,5% аласыз. Жанаспастан орындалатын төлемдер үшін карта қосамыз. iOS үшін сізге Wallet, Android үшін Eurasian Pay әлде Samsung Pay қолданбасы қажет. Картаны қосу функциясын таңдаңыз да, қолданбаның нұсқаулықтарын орындаңыз. Бонусқа жанаспастан орындалатын төлемдерге үстелетін бонус 1% қосылды. Барлық бонустарды Смарт Банк қолданбасында көресіз. Ал Евразиялық банкте бонустарды қалай жұмсауға болады? Смарт Банк қолданбасына кіріп, бонустарды жұмсау функциясын іске қосыңыз. Бұдан кейін сатып алған затты бонустармен жанаспастан смартфонның көмегімен төлеңіз. Көріп отырғаныңыздай, сатып алған затты төлеу үшін бірінші кезекте бонустар шегерілді және біз бірден жаңадан сатып алған затқа бонустар алдық. Оңай әрі жылдам. Евразиялық банк, тиімді бонустар банкі.